Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдалармада Айгүл Жұмашқызы. Аграрлы аймағымыз үшін маңызды міндет көктемгі дала жұмыстары мерзімінде аяқталса, межедегі 1 миллион гектар игеріледі. Содан соң су тасқынының алдын алу, төтенше жағдайдағы өңір ахуалын бақылауда ұстап, күні кеше президент тапсырған мақсат міндеттерді орындау. Бұл туралы облыс әкімі бүгін басқарма басшылары мен аудан қала әкімдері қатысқан селекторлық жиында айтты. Қауіптің алдын алған абзал. Осылай деген облыс әкімінің бірінші орынбасары селекторға қатысушыларды көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстарын пысықтауды тапсырды. Төтенше жағдай тұсында қай салада да ерекше бақылауда. Әсіресе ел қазынасынан қомақты қаржы аударылған құрылыс жұмыстарын екі шоқып бір қарап отыруды талап етті. 109 миллиард 64 миллиард құрылыстың өзінде бар плановый, еще жаңағы дорожниктердің тағы 46 миллиарды бар. Осы үлкен жұмыстар бар. Поэтому еще раз жіберген таблицаларды мұқият қарап, управленияларыңызға тағы да тапсырма беріп, уже госзақыпқа дайындайла беріңіздер. Жұмыс істемесек, біз мына освоенияны қателеспеуіміз керек. Бәрібір түбі сұралады. Алматы облысы қант қызылшасын өсіруде республикада алдын орында. Биылда тәтті түбір алқабын 16 000 гектарға жеткізу алға қойылған. Әткенмен ауарайының жаңбырлы болуы істі тежеді. Салдарынан әзірге тек 200 гектар жерге ғана тұқым себіліпті. Жұмысы кідірген аудандар жердегісе қимылды үдетеміз деп отыр. Ақсу ауданы бойынша 400 гектар, Сарқан ауданы бойынша 1000 гектар, Ескелді 800 гектар, Қаратал 500 гектарға тұқым таңдалып алынған жоқ. Яғни бұл тұқымдарды әлі алмасаңыздар Амандық Ғабасұлы тапсырған 16 000 гектарды қалай орындаймыз. Яғни бізде әлі 3000 гектар жерге тұқым алынған жоқ. Дегенмен тұқым бар, қоймалар мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясында да жеткілікті. Көктемгі дала жұмыстары әдетте мамырдың 10-ына дейін жүреді. Дегенмен арқаны кенге салуға болмайды. Шаруалар үшін бар жағдай қарастырылған. Ауыл шаруашылық техникалары үлестірілді. Дизель отыны 6 жанар жағармай базасында литрі 165 теңгеден беріліп жатыр. Тек жұмыс деп межелі міндет орындалу керек, деді өңір басшысы. 16 000 гектар. Вот ни на один гектар меньше не должно быть. Жиын барысында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Жалпы облыста баға тұрақтылығын сақтау үшін тұрақтандыру қорынан 2 миллиард теңге аударылған. Қазірдің өзінде Магнумға 300 миллион, Сабыржанға 500 миллион, басқа да ірі сауда нысандарына 200 миллион теңге бөлінді. Тағы әлеуеті тұрақты 29 сауда нүктесі таңдалып алынған. Алда олармен де келісім шарт жасалмақ. Ендігі міндет каждый аким на этой неделе лично пойдет. Баға бойынша алдағы аптада әр әкім осы келісім жасалып, қаржы аударылған дүкендерге Нұр Отан партиясы өкілі, мәслихат депутаты, қоғам белсенділерімен бірге барып көріңдер. 9 азық-түлік түрі бойынша тауарлар көрсетілген бағамен дүкен сөрелерінде тұруы тиіс. Соны халыққа жеткізіңдер. Өңір экономикасын ілгерілетуші шағын және орта кәсіпкерлік нысандары да әкім назарынан тыс қалмады. Амандық Ғабасұлы 127 000 субъектінің төтенше жағдайдағы жұмыссыз қалғандарын жұмыспен қамтуды тапсырды. Жеке кәсібиелерін салықтық несиелік төлемдерден босатып, барынша жеңілдік жасау керектігін қадап айтты. Селекторлық отырыста сондай-ақ облыстағы эпидемиологиялық ахуал мен президент тапсырмасы бойынша дәрігерлерді қолдау шаралары айтылды. 35 медработников получают надбавки. 1335 медицина жұмыскері жәрдемақы алады. 1023 адам сіз бөлген 137 миллион теңге сыйақы алады. Төлемдер жасалып жатыр. Жергілікті бюджеттен бөлінген 137 миллион теңгенің 50% медицина қызметкерлеріне берілді. Республикалық бюджеттен бөлінген 106 миллион 796 мың теңге медициналық ұйымдарға бөлініп жатыр. Все медицинские работники, вот всем необходимым, вот маски, вот это как он называется, антибактериальные костюмы, средства, да. Костюмы, проживание, вот в гостиницах или где, нормальные условия, все обеспечить. Жиын соңында облыс әкімі басқарма басшылары мен аудан қала әкімдеріне сала-сала бойынша нақты міндеттер жүктеді. Кешегі президент тапсырмаларына басымдық берді. Қай салада да төтенше жағдайды сылтауратып, сылбырлыққа жол бермеуге шақырды. Жазира Исаева, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы.
өтініш мақұлданды. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан алғашқы төлемдер төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған азаматтардың шотына түсе бастады. Әлеуметтік жәрдемақыны алу үшін елімізден 1,5 миллионнан астам тұрғын өтініш білдірген. Оның 216 мыңға жуығы мақұлданды. Бұл тізімге Алматы облысының тұрғындары да кіреді. Әлеуметтік көмектің шарапатынан көрінгеннің бірі Наталья Васюк Талдықорған қаласының тұрғыны. Елде төтенше жағдай жарияланғалы уақытша жұмыссыз. Ол осы уақытқа дейін шаһардағы сауда орталығын бірінде жұмыс істеген. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ең төменгі жалақы көлемінде жәрдемақы төленеді деген хабарын естігенде төбем көкке бір елі жетпей қалды. Себебі осындай қиын қыстау кезеңде әрбір адамның жағдайы ескеріліп, қолдау көрсетіп жатқаны қуантады дейді. То есть мне прислали сообщение на WhatsApp. Маған WhatsApp-қа хабарлама келді. Танысым 42500 теңге көлеміндегі әлеуметтік көмекті сілтеме арқылы ала аласың деп. Мына сілтеме бойынша 4-5 сәуір күндері өтініш бердім. Сілтемеге кіріп барлық деректерімді енгіздім. Сосын маған мынандай хабарлама келді. Сіздің өтінішіңіз әкімдікке жіберіледі деп. Мен көп күтемін деп ойладым. Бірақ ертесіне маған хабарлама тағы келді. Сіздің өтінішіңіз мақұлданды. Сіз бұл қаржыны Қазпоштадан ала аласыз. Төтенше жағдай басталған уақытта табысынан айырылған ол бірден сілтеме арқылы тиісті құжаттар тапсырған. Көп ұзамай мемлекет тарапынан ең төменгі жалақы мөлшерінде жәрдемпұл алды. До свидания. Хочу сказать спасибо большое нашему правительству. Ас ауқатқа ақша керек. Өзім жалғыз бастанамын. Қазпоштадан ақшамды алдым. Бұл төлем мен үшін үлкен көмек. Жыры болған 42500 енді кешіктірілу мүмкін. Себеп бір адамнан бірнеше мәрте өтініштердің қайталанып келуі. Яғни ұсынған көмек алуға құжат тапсырғандар саны көп. Салдарынан электронды портал барлық мәліметті жүктеп үлгермейді. Әрі мұндай қолдау түрі өздеріне тиесілі емес екенін біле тұра өтініш берушілер көбейген. Бұл да желінің қалыпты жұмыс істеуіне кедергі көрінеді. Есть немножко задержки сроков, но это связано. Мерзімі жағынан аздаған кешіктірулер болып жатыр. Себеп барлық қазақстандықтардың бір уақытта жүйеге қосылуы. Дегенмен уақытылы төлемдер есепшотқа аударылып жатыр. Көп жағдайда азаматтардың мағлұматтарды қате толтыруы салдарынан төлемдер кешіктіріледі. Олардың қатені түзетіп, дұрыс мәліметті енгізуі де уақыт алады. Ал Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше азаматтардан әлеуметтік төлем алуға барлығы 3 миллион 400 мың өтінім түскен. Оның 1 миллион 700 мыңы талапқа сай. Сондай-ақ мұндай көмекті алуға тіпті жұмыс істейтін азаматтар мен қайтыс болғандардың да атынан өтініш түскен. Тағы да өз атынан өзге есепшотты да көрсеткендер болған. Осы орайда әлеуметтік сақтандыру қорының қызметкерлері ескертеді. Енді барлық өтінімдер мұқият сүзгіден өтеді. Оның ішінде адамның аты-жөні, ЖСН мен банк шотының номері жұмысына қатысты мағлұматтар айрықша екшеленеді. Бір адам бірнеше рет өтінішін тастап жатыр. Мүмкін қателескен шығарсыздар, жаңылысып жіберген шығарсыздар. Бірақ егер де азаматтар мен 2-3 рет берсем, 2-3 төлемді алам десе, ол қателесесіздер. Ол бізде ақпараттық жүйе оны сорттап, тексеріп, өзі реттеп алады. Сондықтан бір адам 2 рет өтпейді, оның бәрін жаңағы біз қарап аламыз. Жалпы мемлекет ұсынған қолдау түрі бұған дейін айтылған белгілі санаттағы адамдар ғана берілмек. Олардың арасында төтенше жағдайға байланысты ісін тоқтатқан өндіріс орындарының еңбеккерлері және кәсіпкерлік нысандардың қызметкерлері де бар. 42500 оларға жұмыс берушінің ай сайын аударатын әлеуметтік жарна есебінен төленбек. Ал қызметі сақталса да өтініш беріп алғандар болса, кейін ол қаржы заң жүзінде қайтарылмақ. Жалпы бұл мақсатта тексеру жүргізу жолға қойылған. Яғни өтініш берушінің нақты жағдайы қаралады. Бұл 42500 жұмыс істеп жүрген, тіршілік жасап жүрген, бейресми болсын, ресми болсын адамдар төтенше жағдайдың салдарынан, табыстарынан айырылған азаматтарға қарастырылған. Олар кім? Біріншісі жалдамалы қызметкерлер. Жұмыс істеп жүрген мекемеде, компанияда. Ол орта шағын бизнестің жұмыскерлері және де карантин болған жерде ірі кәсіпкерлік субъектілердің. Егер де бұл жалдамалы қызметкерлерге, егер оларды мәжбүрлі түрде ақысын төлемей демалысқа жіберген жағдайда. Яғни, қашықтықтан жұмыс істеп, жалақы алып жүрген кісілерге бұл тарамайды.
Айта кетсек, бүгінде 96 мыңнан астам Алматы облысының тұрғынына әлеуметтік көмектер көрсетілген. Ал тілек білдірушілер тіптен көп. Бірақ мамандар төтенше жағдай кезінде табысынан айырған барлық азаматқа белгілі бір реттік әлеуметтік сома міндетті түрде берілетінін айтады. Ең бастысы құжаттарын тиісті талапқа сай тапсырса болғаны дейді. Елена Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің барлық шұғыл әрекет ету қызметкерлері коронавируспен күреске жұмылдырылған. Десе де олар өздерінің тікелей қызметтік міндеттерін шет қалдырған емес. Күшті құрылым бөлімшелері көктемгі су тасқынына және орман дала өрттеріне қарсы тұруға дайын. Жыл басынан облыс аумағында түрлі сипаттағы 210 төтенше жағдай тіркелген, 38 адам құтқарылып, 200-ден аса азамат эвакуацияланды. Қыстан кейінгі ерекше алаңдаушылық туғызғаны қар еріп, жауын шашын мен ауа райының күрт өзгеруі болды дейді мамандар. Бірақ биылғы көктем өзінің жайма шуақ күн райымен қолайлы болғанын айтады. На основании прогноза РГП Казгидромет. Қазіргі таңда Алматы облысы бойынша су тасқын жағдайы тұрақты. Алайда Қазгидромет болжамына байланысты 8-13 сәуір аралығында облыс аумағында қатты жауын шашын болады. Солтүстік батыстан кей жерлерде жел ұйтқып, екпіні 15-20 миллисекундқа дейін болмақ. Таулы өзендерде су деңгейі көтеріледі. Түнде ауа температурасы 5 градусқа дейін төмендейді. Су басу қаупының алдын алу мақсатында жергілікті атқарушы органдармен бірге бірқатар алдын алу шаралары қабылданды. Су тасқыны болуы мүмкін деген жерлерде арықтар мен арналарды тазалау жұмыстары жүргізілді. Автомобиль жолдарында 4000-ға жуық су өткізу құрылыстары тазартылды. Сол себепті де ешқандай қауіп жоқ. На территории Алматинской области имеется 96 гидрологических постов. Алматы облысының аумағында 96 гидрологиялық бекет бар. Онда Қазгидромет және қасселден қорғау қызметкерлері тәулік бойы кезекшілік етеді. 48 учаске қауіпті деп саналады. Олар тау бөктеріндегі аудандарда орналасқан. Су тасқыны салдарын жою үшін жеке құрамнан 3553 адам және 1969 техника бірлігі бар азаматтық қорғау қызметкерінің күштері мен құралдарының тобы құрылды. Облыста су тасқыны жағдайын бақылау мақсатында мүдделі мемлекеттік органдармен және қызметтермен су қоймаларының, өзен бассейндердің, қар жамылғысының және су тасқындарының жай-күйі туралы күн сайын ақпарат алмасу қамтамасыз етілді. Саладағыларды көктемде болатын дала және орман өрттер алаңдатады. Өйткені адамдар сақтық ережелерін ескермейді. Сонымен қатар мал жайып шыққан бақташылардың жайылымға от қойып кететіні тағы бар. Ағымдағы жылы 204 түрлі өрт тіркелді. Оның ішінде 20-сы әдейі өртеу фактісі болса, 35-і отты абайсыз пайдалану. На территории Алматинской области 26 марта Алматы облысы аумағында өрт қауіпті кезең басталды. Сол себепті біз күшейтілген режимде жұмыс істеп жатырмыз. Жыл басынан бері өртке қарсы құрылымдар 1042 гектар аумақта құрғақ шөп жануының 254 оқиғасына шығып, қызыл жалында ауыздықтады. Сала қызметкерлері азаматтарға барлық қауіпсіздік ережелерін сақтауға, ал қандай да бір төтенше жағдай болса, 101-102 нөмірі бойынша бірыңғай диспетчерлік құтқару қызметіне дереу хабарласуға кеңес береді. Алмат Хамид, Антон Хатиновский, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыста коронавирустық инфекцияның алдын алу, түсіндіру жұмыстары күшейтілген режимде. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері де бұл бағытқа барынша күш салуда. Саладағылар күн сайын елді мекендерді аралап жүр. Олар дауыс ұлғайтқыш байланысы бар автокөлікпен қауіпті індетті жұқтырудың алдын алу жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ екінші деңгейлі банктер және Қазпошта акционерлік қоғамы сияқты халыққа қызмет көрсету нысандарында ерекше көңіл бөлінеді. Профилактикалық іс-шаралар барысында халыққа жеке қорғану тәсілдері мен шаралары туралы ақпарат беріліп, ауырған жағдайда өзін өзі ұстау тактикасы мен өрт қауіпсіздігі ережелерін ескертуде. Сонымен қатар алдын алу шаралары денсаулық сақтау ұйымдарында да және мешіттерде орнатылған дауыс ұлғайтқыш құралдар арқылы жүзеге асырылады. Лақтандыру жұмыстары адамдар көп шоғырланатын жерлерде ол жаңағы Қазпошта мекемесі және де екінші сатыдағы банктерде жүргізіліп отырады. Сонымен қатар құлақтандыру адамдар ұйықтайтын аудандарда жүргізіледі. Қажеттілігіне байланысты адамдарды құлақтандыру үшін облыстағы бар 300-ге жуық электросиреналарды қосуға мүмкіндігіміз бар. 25 республикалық телеканалмен Алма ТВ, Қайнар ТВ кабельдік телеарналарын үзіп, хабарлама беруге мүмкіндігіміз бар.
Біз біргеміз. Республикалық акциясын облыстық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлерде жалғастырып жатыр. Олар Леудандығы көп балалы қарттар мен көмекке мұқтаж жандарға материалдық көмек көрсетті. Аймақтағы 15 отбасына азық-түлікпен дәрі-дәрмек таратты. Мамандардың айтуынша, бұл еліміздегі төтенше жағдай режиміне байланысты қабылданған шара. Ал осындай қиын кезеңде қолдауға ие болған тұрғындар құзырлы мекеме өкілдеріне алғыстарын айтып, істеріне сәттілік тіледі. Облыстық қазақ саңыраулар қоғамы қаладағы есту қабілеті нашар жандарға тегін азық-түлік таратты. Олар өткен аптадан бері қаладағы 62 отбасыға 25 келі ұн және бірінші қажеттіліктегі азық-түліктерді үлестірген болатын. Мамандардың айтуынша, шаһарда 400-ден аса есту қабілеті нашар адам бар. Осындай жандарға көмектесу мақсатында орталық қызметкерлері әлеуметтік желіде қала тұрғындарынан көмек сұраған. Нәтижесінде бірнеше жаны жомарт жан қол ұшын созуға дайын екенін жеткізді. Осылайша олар бірлесе қайырымдылық шарасын ұйымдастырып келеді. Нұрымбетова Алия, Жансая Еділқызы, Марат Оразбеков, Рахатов Еркетай, және де ТО Арқабай, Бақыт Ерғазилұлына көп алғысымызды білдіреміз. Себебі бұл кісілер біздің Қазақстан қоғамының естуінде ақаулығы бар кісілерге өздерінің ондарын, майларын, суларын деген сияқты беріп, көмектерін көрсетіп отыр. Қайырымдылық жүрегісі төтенше жағдайға байланысты жетісулық еріктілер жұмысы күннен күнге қарқын алып келеді. Олар осы уақытқа дейін қала бойынша мыңнан аса әлеуметтік әлжуаз отбасына көмек көрсетіпті. Жастар ісіне қолдау танытып, демеу болып жүрген кәсіпкерлер де жоқ емес. 8 баланың анасы Майра Бақтыбаева келген қонақтарды қуана қарсы алды. Азық-түлік арқалаған жомарт жандардың жүздерінен жылылық іздегендей. Көп балалы отбасы пәтер ақы үшін айына 40 мың теңге төлейді екен. Оның үстіне мүгедек баласы және бар. Алтын алқа иегері еріктілер тарапынан жасалған жақсылықтың жанұясы үшін үлкен көмек екенін айтады. Мынандай жақсы мейірімділік қолдап жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Бұндай нәрсені бізде мына телефонда, WhatsApp-та көп балалы аналар араласамыз, сол аналар бір-бірімізге осында көмек болып жатыр деп айтқаннан кейін звандап, кеше звандадым, бүгін келді. Он күріш, май, қант сынды азық түрлерін арқалаған авто еріктілер тобы қаладан қиыр жатқан саяжай тұрғындарына да барды. Ыстық ықыластарын танытып, қолдарындағы азық толы қаптары мен қораптарында ұсынды. Бұл игі іске ұйытқы болған Жетісу жерінің тумасы Маржан Алтыбаева өз отбасымен бірлесе жақсылық жасауды ұйғарыпты. Ел басымыздың үндеуіне үн қосып, президент бастамасын қолдап, міне бүгін осы игі бастамаға ұйытқы болып жатырмыз. Әрбіріміз қиын қыстау кезде бір-бірімізге демеу болып көмек көрсетуіміз керек. Сондықтан осы мұқтаж азаматтарға азық-түлік қажетті заттарын әкеп отырмыз. Біз біргеміз. Барлық қиындықты бірге жеңеміз. Осы игілікті іс арғарай жалғасын табады деп ойлаймын. Қазір жастар ресурстық орталығындағы мейірімді Жетісу фронт кеңсесіне қоңырау шалатындар сан артқан. Олар көбіне еріктілік, медицина, білім салалары бойынша хабарласып көмек сұрапты. Мамандар 900-ден астам адамнан қоңырау қабылдағандарын айтады. Осындай жомарт жанды азаматтардың, мейірімді кәсіпкерлердің, жалпы көмек қолын созған азаматтардың арқасында қала деңгейінде мыңға жуық отбасыны біз қазіргі таңда осындай акция деңгейінде акция аясында аралап шықтық. Облыс деңгейінде 10 мыңға жуық азаматтарға қайырымдылық шаралар жасалып жатыр. Жалпы бұл күні еріктілер тобы Талдықорғандағы тұрмысы төмен 10 жанұяға азық-түлік апарды. Аталған шара біз біргеміз республикалық акциясы аясында ұйымдастырылып отыр. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қас қылған қорықшы ұсталды. Алматы облысында қара құйрық атқан қорықшы құрықталды. Күдікті ұлттық табиғи паркінің 40 жастағы мемлекеттік инспекторы болып шықты. Сот санкциясымен тінту кезінде полиция қызметкерлері одан қарақұйрықтың еті мен тіркелмеген қару жарақ және оқ дәріні тапты. Қорықшы қызметіне сай бекітілген аңшылық алқаптарда жануар дүниесін қорғауды қамтамасыз ету керек.
сонымен қатар аңалау ережелерін бұзудың жолын кесуге міндетті болған. Алайда оның орнына ол өзі осы уақытқа дейін аңдарды атып келген. Бұл туралы ақпаратты естіген жедел уәкілдер арнайы қадағалау жасап, оның барлық құқық бұзушылық әрекеттерін дәлелдеп шықты. Арнайы операция барысында ұлттық табиғи саябақтың мемлекеттік инспекторы ұсталды. Оның заңсыз аң аулаған сондай-ақ қару мен оның оқ дәрілерін заңсыз сақтаған деректері әшкереленді. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337-ші және 287-ші баптарына сәйкес тергелу үстінде күдікті уақытша ұстау абақтысына оқшауланды. Сот биологиялық сараптама тағайындалды. Қадірменді көрермен, айтар ақпаратымыз осы. Біз сіздермен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.